Сәлем, қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен дәл осындай кереметтей болып шығатын Наполеон торттың рецептімен бөлісетін боламын. Әр коржды хрустящий болып шығады. Міндетті түрде видео қызық болса, соңына дейін қарап, рецептті жоғалта алмас үшін каналыма подписаться жасап, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдымен електен өткізген ұнымызға бөлме температурасында сары майымызды салып, қолымыздың көмегімен жақсылап крошка дайындап алатын боламыз. Крошкамызды жақсылап дайындап алғаннан кейін, керекті заттардың грамм массаларының бәрін осы видеоның төменгі жағында описание бөліміне жазып қалдырамын. Сол жерден қарап, жасап көрсеңіздер болады. Дәл осылай крошка дайындап алғаннан кейін, оған қосып араластыратын сұйық массаны бөлек ыдысқа дайындаймыз. Бір дана жұмыртқамыздың үстіне сұйық майымызды, оның үстінен аздап тұзымызды және де уксусымызды қосып, үстінен суық суымызды құйып, жақсылап араластырып, сұйық масса дайындаймыз. Дайындап алған массамызды крошкамыздың үстіне құя отырып, қолдың көмегімен қамыр дайындап аламыз. Дайындап алған қамырымызды арнайы пакетке салып, холодильникке бір сағатқа қалдырамыз. Бір сағаттан кейін қамырымызды алып, дәл видеода көрсетілгендей етіп оқтаумен төрт бұрышты етіп жайып аласыздар, достар. Достар, менің даусыма мән бермеңіздер, кішкене грипп болып жүргеннен кейін даусым кішкене өзгеріп тұр, айып етпейсіздер. Дәл осылай дайындап, оқтаумен жайып алғаннан кейін, шетінен дәл видеода көрсетілгендей рулет тәрізді етіп орап, теңдей сегіз бөлікке бөліп аламыз. Дәл видеодағыдай етіп бөліп алыңыздар, сонда барлық корждарыңыз бірдей шығатын болады. Дәл осылай сегіз бөлікке бөліп, барлығын кішкене үстінен басып, арнайы тақтайымызға ұн сеуіп, холодильнигімізге қойып қоямыз. Корждарымызды шетінен алып жайып, шетінен алып жайып, арнайы дайындап алған пергамент қағаз төселген листімізге қойып, 22 диаметрлік етіп кесіп аламыз. Оқтаумен әр коржымызды жайып, дәл осылай пергамент қағазға қойып, бетін осылай шанышқымен тесіп алып, осылай 22 диаметрлік етіп кесіп аласыздар. Содан соң алдын ала қызып тұрған 200 градуста пешімізге қойып, әр коржымызды 3-4 минут пісіріп алатын боламыз. Тез пісіп шығады, қарайлап тұрасыздар. Енді крем үшін мен осылай бөлме температурасында сары май мен сгущенный молокомнан заварной крем дайындадым. Дәл осылай бөлме температурасында майымызды бірінші жақсылап миксерлеп, оның үстінен сгущенный молокомызды қосып, оны жақсылап миксерлеп, араластырып аламыз. Бізде дәл осындай крем дайын болып шығады. Енді дайын болған кремімізді жаңағы пісіріп алған корждарымыздың арасына жағып, тортымызды жинақтап алатын боламыз. Осындай формамен, не болмаса кәдімгідей жинап ала бересіздер. Осылай кремін жағып, бетіне бір коржымызды осылай ұсақтап сәндеп аламыз. Тағы да бір сағатқа холодильникке қойып, кремі сіңгенше қойып қоямыз. Көріп тұрғандарыңыздай, менің тортым дайын. Көріп тұрғандарыңыздай, өте жұмсақ болып кесіліп жатыр. Егер де сіздерге рецепт ұнаған болса, міндетті түрде каналыма подписаться жасап, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар.